Павлодар облысында жаңадан салынған күре жолдар талапқа сай емес. Кезінде қолданысқа беріліп, бүгінгі күні талай ақаулар анықталып отыр. Бұл мәселе жол активтері ұлттық сапа орталығының сарапшылары мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өкілдерінің назарына ілікті. Тексеріс барысында кем-кетіктері мен кемшіліктері әшкере болды. Әріптесім Аяулым Рахымжанова тізбектейді. Бұл қаладан Семейге шығатын республикалық маңызы бар жол учаскесі. Құрылыс жобасында қателіктер анықталғандықтан қолға алған мердігер жолдың 13 шақырымын тастап кеткен. Кесірінен жүргізушілер жол азабын тартуға мәжбүр. Ал қалған Семейге дейінгі жолда құрылыс жұмыстары жүргізілген. Мамандардың айтуынша қалып қойған учаскені зерттеп, қалпына келтіру жоспарда бар. Бұл енді ескі жол көріп тұрсыздар ғой. Ескі жол, тозығы жеткен, әйтеу жол деген атағы бар. Шұңқырлары бар. Жаңағы ескі жол болғасын, жүруге тек пайдаланып тұрған жол. Елдегі жол жүйесі басты назарда болғанымен республикалық маңызы бар Екібастұз Майқайың тас жолының жағдайы мәз емес. Бұған не себеп? Ауыр жүк көліктерінің көптеп қатынауы ма, әлде сапасыз тындырылған жұмыс нәтижесі ме? Екібастұз Майқайын бағытындағы жол учаскесіне мемлекет бюджетінен 820 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл жол 2 жыл бұрын қолданысқа берілген. Алайда ағымдағы жылдың көктем мезгілінде талай ақаулар анықталған соң, жол активтері ұлттық сапа орталығы сарапшылары тексеріс жұмыстарын бастады. Жұмыс барысында ескерілмей қалған олқылықтар да анықталды. Тас төсеменің де сапасы талапқа сай емес болып шықты. Негізі қабаттың қалыңдығы да жетіспейді. Мердігер қалдықты салмаған. Оны қадағалайтын инженерлік компания оны қадағаламаған. Пробалар алдық. Оның жартысына сәйкес жаңағы тығыздығы коэффициенті келмейді. Соның бәрі сайып келгенде жолдың нашарлығына келіп кетті. Біріншіден бұл жерде ең бірінші басты бұл инженерлік компания осы нені қабылдап алған. Жолдың 29 шақырымының көп жері осындай күйде. Сала мамандары жол арқылы 24 тоннадан асатын көліктерге рұқсат етілмеуі керек десе де, бұл жолмен 40 тонналық көліктердің қозғалысына еш кедергі жоқ. Салдарынан жол отыра бастаған дейді. Ал мердігер компания сарапшылардың анықтамасына еш қарсылық білдірмеді. Нәтижесіне бірден келісті. Тек жолды сақтап қалу үшін ауыр жүк көліктің жүруі қадағаланса дегенді алға тартты. Интенсивность движения больших грузных машин. Менің ойымша бұл мәселе ауыр жүк көліктерінің кесірінен туындап отыр. Жоба бойынша 8 тонналық көліктерге есептелген еді. Ал бұл жолмен ауыр салмақты жүк көліктері жүреді. Міне жолдың оң жағы опырылып қалған. Органдарға да шағымдандық. Еш нәтиже жоқ. Енді өзіміз қайта жөндеуге мәжбүрміз. Сарапшылардың айтуынша жолдың нашар сапасы мен жұмысына салғырт қараған жоба авторларына қатысты шара қолданылу керек. Ал жоба авторы елде емес, шетел асып кеткен. Сондай-ақ мониторингтік топ өкілдері жолды қайта жөндеп, қосымша су өткізу арналарын салу керектігін айтты. Қазіргі уақытта тапсырыс берушіге, мердігерге және уәкілетті органдарға хат жіберілді. Бұл жол жақын арада қалпына келтіріледі деп сендіріп отыр атқамінерлер. Жөндеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Тақтайды тегіс жолды ұзағынан күткен жүргізушілер нәтижесін көріп, бағасын бере жатар. Соңғы жылдары облыс аумағында жолдарды дамыту бойынша 35 жоба жүзеге асырылып, жергілікті маңызы бар автожолдардың 80%-ына жөндеу жұмыстары жасалған. Аяулым Рахымжанова, Ерлан Омашев, Ертіс Ақпарат.